Ой салар әңгімелер. Ит деген сөзді сағынам. Өмірлік ақыл. Мен 18 жаста едім. Былайша айтқанда жігіт болып қалған кезім. Таңертең қой жайып кетіп, кешке үйге келсем, біздің үйде бір көршілес ағайым отыр екен. Ағайға сәлем беріп, беті қолымды жуып шайға отырдым. Сосын барып байқадым. Әлгі ағай әкеммен ұрсысып отырған болып шықты. Шамасы болымсыз бірдеңмеге келіспей қалған түрлері бар. Көрер көзге әлгі ағай көбірек, қаттырақ сөйлеп, өктемдік көрсетіп, ал әкем болса анда-санда бір мырс етіп, ащы күлгені болмаса үнсіз отыр. Апам да ана жігітке қарап, қымыз іш, қайным деп әлсін әлі қымыз құяды. Осындай қозғалыс қылықтарды көріп отырған мен ішімнен, мына жігіт жастығын көрсетіп, әкемді қорқытып отыр екен ғой деп ойладым. Тағы біраз уақыт үнсіз отырып, істің ақырын күттім. Бастапқы көрініс еш өзгермеді. Ақсына ана жігіттің даусы одан сайын қатайып, әкем тіпті де үнсіздікке айналды. Енді менің шыдамым таусылып, ашуым басыма қарай көтерілді. Орнымнан ұшып тұрдым да, жұдырығымды барынша қатты түйіп, әлгі ағаның көзіне таята барып, өлмей тұрғанда шық үйден дедім. Ештеңеден қайтпауға бекінген сыңайды менің бет әлпетімнен таныған болу керек. Әлгі ағай үнсіз орнынан тұрып, әкеме қарап, артық ауыз сөзім болса, кешіріңіз қабаға деді де, жылдам шығып, аттанып жөнелді. Мен қайтадан орныма отырып, апамның шайын іше бастадым. Маған қарап біраз уақыт үнсіз отырған әкем орнынан тұрды да, далаға шыққалы бара жатқан адамша есікке қарай барып, үйдің оң жақ босағасында кереге басында ілулі тұрған арқан, жүген, қайыстардың ішінен өрмелі жуан шідерді қолына алып, екі аттап менің қасыма таяп, арқамнан әлгі шідермен тартып жіберді. Мен жалғыз секіріп, апама қарай қаштым. Әкем қолындағы шідерді сол жерге лақтырып тастап, далаға шығып кетті. Ал апам болса, менің маңдайымнан иіскеп, арқамды сипалап отырып, әттең ақымақ баламай, үлкендердің ісіне араласып, нең бар еді? Олар сенсіз де келсе алатын еді ғой. Жарайды, шайыңды іше ғой деп, тағы да маңдайымнан иіскеді. Кейін әкемнің ашуы қайтқан кезде қасына барып, әке, мен қандай қателік жібердім деп, әкем маған қарап аз отырды да, енді дұрыс болды. Сен тек әлгі жерде 3 үлкен қателік жібердің балам. Айтайын, бірінші, өзіңнен үлкен адамға өктемдік көрсеттің. Білесің бе, қазақтың ең жақсы қасиетіне, ол үлкенді сыйлау. Сен өзіңнен үлкенді сыйласаң, сенен кейінгілер сені сыйлайды. Бұл енді біздің ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан үлкен заң. Сол заңды орындамадың. Екінші, сен әке-шешеңнің алдында жетімнің ісін істедің. Ертеден келген бір аталы сөз бар. Әкесі жоқ ұлдың білегі жуан, шешесі жоқ қыздың бөксесі жуан деген. Сен 18-ге келіп, білегің жуандаса да, білімің сол баяғы 8-дегі қалпынша көрінді. Бұл білекті бірді жығадының ертегісін сенің яки өз баламның бойынан көру болды. Ал үшінші, сенің әкең мен шешең, яғни біз, тірі отырғанда үйден кісі қудың. Біліп ал, әр қазақтың үйінде сырттан келген қонақтың бөлінбеген еншісі бар. Мейлі ол сенімен төбелескелі келіп отырған адам болса да,
үйге келген адамға үйдей пәлеңді айтпа. Әке-шешеңді, бала-шағаңды, ағайын туысыңды, еліңді, отаныңды басқадан қорғап сақтау жігіт адамның мойнындағы парызы. Бірақ соның бәрінің өз себеп салдары болады. Бағанағы жігіт әкеңді ұстап алып сабап жатса, араша түсіп қол көтерсең жөн. Әрбір істің ізгілігі адамдардың түсінісуінен басталады, ал айтпаған өкпе тас болып қатады. Ол маған өкпесін айтты, мен қабыл алдым, не сайып. Істің жөнін ұқса осы қарау деп үміт артқан бір ұл едің. Мына қылығыңмен, әй сен алысқа бармайсың ау балам деді. Сосын жейдемді шешкізіп, өрмелі шідердің осуымен білеуленіп, қызарып ісіп кеткен арқамды сипап көріп. Әнтек ақырындау түйіпті, бұл тез жазылады. Сен аз ойланасың. Қаттырақ десе ол көбірек ауырып, сені көбірек ойландырар еді. Апаңа барып май жаққыз, деп еді. Сонда шідермен ұрған арқамнан гөрі ақылмен ұрған жан дүнием қаттырақ ауырғанын сездім. Содан бірнеше күннен кейін әлгі ағама кезігіп, аға, ініңіздің кемшілігін кешіре көріңіз, менен ағаттық кетті деп ат үстінен жерге қарап едім, өзі атынан түсіп, мені де аттан түсіріп, мойнымнан құшақтап отырып, оқасы жоқ бауырым, менің де қателігім болды. Ер жетіп қалған жігіт баласының көзінше ағама өкпемді қаттырақ айттым. Бір жағы сенікі де дұрыс енді. Біреу келіп әкесіне дүрсе қоя беріп жатса, қай жігіт тыныш отыра алсын? Мен кеткен соң әкең сабады ма, қане арқаңды көрейінші деп, менің рұқсатымсыз жейдемді түріп көріп. Па, әлгі шалың қатты кеткен екен. Жарасыз ер болмайды. Біздің үйде тамырбас алтын дәнекер бар еді. Соны алып, апаңа апарып жараңа жақтыр. 2-ақ күнде жазылады деп, мойнымнан құшақтаған қалпы денемді ырғап-ырғап, қарқылдап күліп еді. Сол ағам бүгінде бар, 60-тан асқан шал болды. Мен барған сайын үйіне шақырып, бір қойын сойып, етті астырып қояды да, бала шағасының қасында мені арқамнан қағып. Бұл итті баяғыда қара шалға бір жақсылап сабатып алғаным қандай жақсы болған. Әйтпесе бүгін мынау мені елемес еді, деп айналадағы тау мен тасты жаңғырықтыра қарқылдап тұрып күледі. Қадірлі оқырман, өзің ойланып көрші, басқа біреу сені ит десе қалай көресің? Әрине жақсы естілмейді. Ал маған сол ағаның ит дегені жаным дегенмен бірдей естіледі де, сол ит деген сөзі мен ешбір риясыз қарқылдаған күлкісін есту үшін сағынам да тұрамын. Ал әкем артынан ерген бауырлары мен бала-шаға, немере шөберелерін қабағымен жасқап, қарашығымен тәрбиелеп отырып, 86 жасында туған жердің топырағына айналды. Мен 50-ге тақадым. Бүгінде өзімнен үлкен бір адаммен сөзге келіп қалсам болды, баяғыдағы өрмелі шідердің осы өткен орны бүлк ете түскендей күйге келемін. Ойлап көрсең, бүгінгі заманның арқасынан осы өтетін әкемнің сол шідері қажет-ақ шіркін. Ең күшті сезім реніште емес, қызғаныш та емес, тіпті жек көру де емес, ол көңіл қалу. Бұлардан кейін жан дүниеде бір әсер қалады ғой. Ал көңіл қалған соң тек құлазыған кеуде ғана қалады.
тыңдағандарыңызға рахмет.